Теңіз деңгейінен 1700 метр биіктікте орналасқан Аюсай шатқалындағы сапар орталығында ATP 250 Алматы Open турнирінің негізгі кезеңінде жеребе тарту рәсімі өтті. Оған Тимофей Скатов пен венгриялық спортшы асықтарды қолданды. Жеребе қорытындысы бойынша жарыстың бірінші ракеткасы америкалық теннисші турнирді бірінші екінші кезеңнен бастайды. Тимофей Скатов чехиялық Томаш Махачпен сынға түседі, ал Александр Шевченко мен Бейбіт Жұхаев іріктеу жеңімпаздарымен ойнайды. Барша жанкүйерлерді шақырамыз. Бұл өте үлкен жарыс. ATP 250, 25 мемлекет, 80 ойыншы. Барлық қонақтар, ойыншылар қонып келді. Дайындық сапасы барлығы үлкен деңгейде өтіп жатыр. Жеребе шарасы өте маңызды. Жалпы турнир құрамы жақсы. Маусымның соңы болғандықтан спортшылар шаршағанда болуы мүмкін. Алайда керісінше осы сәтте бар күш-жігерді жинап, үздік нәтиже көрсету үшін барымызды салуымыз керек. Менің қарсыласым чехиялық Томаш Махач. Ол Шанхайда өтіп жатқан сайыста жартылай финалда өнер көрсетті. Әрине ол мықты ойыншы.